Астанада сағат 14. Авторадио Қазақстанның ақпарат қызметі. Топай. Армысыздар, құрметті тыңдарман! Эфирде жаңалықтармен Нәбира Алманова. Алматыда дәмхана қонағын аяусыз ұрған күзетшілер ұсталды. Полиция мәліметінше, жәбірленуші отырыс уақытын созуды сұраған, ал күзетшілер оған келіспей, артынша оны соққыға жыққан. Нәтижесінде 40 жастағы ер адам ауыр жарақатпен қалалық ауруханалардың біріне жатқызылды. Бұзақылық дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Дәмхананың екі күзетшісінің кінәсі анықталды. Жәбірленуші онда достарымен бірге болған. Күзетшілер кафе келушілерінің отырыс уақытын ұзарту туралы өтінішіне агрессивті түрде әрекет еткен деп хабарлайды Алмалы аудандық полиция басқармасының бастығы Ұлан Әбілхайыр. Что? Өзге де ақпарат: елімізде келер жылдан бастап айлық есептік көрсеткіш 6,5% өседі. Бұл әлеуметтік төлемдердің ғана емес, айыппұлдардың да өсуіне әкеледі. Қазіргі таңда айлық есептік көрсеткіш 3692 теңге. 2025 жылдан бастап ол 240 теңгеге өсіп, 3932 теңгеге тең болады. Экономистер бұл өсімді инфляция жағдайында табысты қолдау үшін жүргізілетін жалпы индексацияның бір бөлігі деп есептейді. Айлық есептік көрсеткішпен бірге айыппұлдардың өсуі де күтіліп отыр. Жаңа түзетулерге сәйкес, жылдамдықты сағатына 60 шақырым және одан жоғары шамада асырғаны үшін 147 мың теңге емес, енді оны 157 мың теңге төлеуге тура келеді. Әрмен қарай кеттік. Ақтауда лотерея ойнатқан жеке кәсіпкер сотталды. Оны лотерея ойнатуға, яғни оның лицензиясы болмаған. Ол Инстаграм желісіндегі Toyota Land Cruiser Prado 120 автокөлігін ойнатқан. Бұл әкімшілік құқық бұзушылықтар жөніндегі кодекстің 445-те бірінші бабының алтыншы бөлігіне қайшы келеді. Сот жеке кәсіпкерді кінәлі деп тауып, оған 775 мың теңге айыппұл салды. Сот үкімі заңды күшіне енді. Жамбылда жел электр станциясына қажетті құралдар өндіретін зауыт құрылысы басталды. Зауыт келер жылдың соңында, яғни қолданысқа беріледі деп күтіліп отыр. Сондай жоспар бар. Инвестициялы жобаны Sunny Renewable Energy компаниясы мен отандық Самұрық Қазына Инвест бірлесіп жүзеге асырып жатыр. Жалпы жоба құны 53,6 миллиард теңгеге тең. Әзірге осы. Өзге де ақпарат туралы толығырақ авторадио.kz ақпарат сайтынан біле аласыздар. Бұл Авторадио Қазақстан. Ауа райы болжамы. Бүгін Петропавл, Көкшетау қалаларында 8 градус суық болады. Қостанайда 5 градус нөлден төмен, Павлодар, Екібастұз қалаларында 12 градус суық. Ал Түркістан, Шымкент қалаларында 7 градус жылы. Тараз, Қызылордада плюс 6, Атырауда 1 градус жылы, Ақтауда 5 градус нөлден жоғары, Ақтөбеде минус 2. Оралда плюс 1, Семейде 0 градус, Өскеменде 2 градус жылы, Қарағандыда минус 1, Теміртауда 3 градус суық, Жезқазғанда қар жауады, плюс 1, Балқашта 3 градус жылы, Талдықорғанда 7 градус нөлден жоғары, Астанада минус 12, Алматыда жауын жаууы мүмкін, 8 градус жылы. Авторадио. Тек алға қозғалыс.